12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, Жамбыл жұртшылығы, ерте оянған көрермен, есенсіздерме тікелей эфирде өздеріңізбен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде Рауан бағдарламасы. Сіздердің арайлап атқан таңдарыңыз шуақты болсын дей отыра, біз өзіміздің бір жарым сағаттық жұмысымызды бастаймыз. Я, құрметті көрермендер, өздеріңізге пайдалы ақпараттар мен сүбелі сұхбат ұсынатын мен Ділмұрат Сұлтанұлы, және де әріптесім өздеріңіздің еркеде сұлта сымбатты қыздарыңыз Аяжан Нұрғалиқызы. Я, әртес, таңғы көңіл күйің қалай? Таңғы көңіл күйім керемет, өзіңнің көңіл күйің қалай? Менің де көңіл күйім өте тамаша. Бүгінгі ауа райы да керемет болып тұр. Бүгінгі біздің эфирімізде болатын тақырыпты айтпас бұрын, саған мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Ділмұрат, сен Қазақстан қарулы күштері қашан құрылғанын білесің бе? Иә, білемін. Қазақстан қарулы күштері 1992 жылдың 7 мамырында құрылды. Иә, жалпы Қазақстан қарулы күштері жайлы, Қазақ армиясы жайлы не білесің? Иә, Қазақ армиясы жайлы 1992 жылы құрылды. Қазіргі таңда осы еліміз Қазақ армиясы, яғни әлемдік деңгейге дейін жетіп, яғни армиямыз жылдан жылға қарай күшейіп келе жатыр. Қазақстан қарулы күштері жайлы бүгінгі біздің тақырыбымыз болмақ, алда ол жайлы біз толығырақ айта өтетін боламыз. Қазақстан қарулы күштері құрамына кіретін жалпы оның қандай құрылымдары бар, оның әлеуеті, тарихы қалай құрылды, сол жайлы бүгінгі эфирде біз ой қозғайтын боламыз. Ал енді әріптесіме осы кезекте тағы да бір сұрақ қойғым келіп отыр. Ділмұрат, сен армияға барғың келе ме? Иә, әрине армияға барғым келеді. Осы елімізді, жерімізді қорғау мақсатында, бірлігімізді, ынтымағымызды сақтау мақсатында армияға барып, өзімнің борышымды, әскери борышымды өтегім келеді жалпы. Иә, дұрыс айтасың. Жалпы әскерге барып қызмет ету әрбір азаматтың отан алдындағы борышы деп білеміз. Енді қазіргі әртес, енді тақырыпқа көшпестен алдын, осы біздің қазіргі келіп жатқан, яғни жыл мезгілі, күз мезгілі де келіп қалды. Осы күз мезгілі жайлы осы көрермендерге бір айта кетсек, жалпы осы күз мезгілі саған несімен ерекше өзі? Күз мезгілі менің ойымша өзінің табиғатымен ерекше. Күз мезгілі әсем бояуларға боялған, сондай жыл мезгілдерінің ішіндегі ең ерекшесі деп те айта аламын. Сондай күйбең тіршіліктің бір символы іспеттес. Сондықтан маған күз мезгілі өзіме өте қатты ұнайды. Өзіме қалай? Өзіме де қатты ұнайды. Күзде тіршіліктері басылады, яғни қысқа дайындығымыз басылады дегендей, ауа райы да керемет тамаша болып тұрады. Керемет тамаша болып тұрады, яғни жаздың аптап ыстығынан шыққаннан кейін осындай ауа райына үйренісу де енді кейбір адамдарға қиын соғады. Енді бірақ өзіме осы күз мезгілі ұнайды. Енді жалпы осы яғни Қазақстанда 4 жыл мезгілі бар ғой, енді осының ішіне саған қай жыл мезгілі ұнайды, өзіңе жақын тартатын? Маған ең қатты ұнайтын жыл мезгілі ол күз және көктем, осы екі жыл мезгілін сондай жақсы көремін. Жалпы күзде, көктемде сондай бір өмірдің жаңа бастамасы іспетті, сондықтан осы жыл мезгілдері менің жүрегіме сондай қонымды. Енді әрбір жыл мезгілі өзінің ерекшеліктерімен келеді. Енді маған да осы жыл мезгілерінің ішінен негізі көктем айы ұнайды, көктем мезгілі ұнайды, және де қыс, күз осы үш мезгілі өзіме қатты ұнайды. Жалпы шығармашылық жағынан болсын, өзіңді дамыту жағынан болсын, әртүрлі жыл мезгілдері өзінің бір керемет бір қуаныштарын, керемет бір өздерінің тақырыптарын алып келетін мезгілдердің бірі. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, қайырлы таң дейміз, эфирде Рауан бағдарламасы. Әртес, бүгінгі осы көрермендерге тақырыпты айта кетсең, түсіндіре кетсең. Бүгін біз Қазақ армиясы ел қорғаны деген тақырыпты алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой пікір білдірем десеңіздер, мархабат. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00, ал қала коды 8-72-62. Жалпы біз бүгін Қазақ армиясы ел қорғаны деген тақырыпты алып отырмыз ғой. Біз бүгін эфирде көрермендерге не туралы айтамыз? Сол жайлы қысқаша айтып өтсең. Көрермендерге, яғни өзіміздің армиямыз жайлы, яғни әскеріміз жайлы айтатын боламыз. Одан кейін өзіміздің айтып болғаннан кейін жаймен осы шетелдерге көшетін боламыз. Армиямызды біліп отырсын деген ниетпен осы көрермендеріміз сол жайлы айтып өздеріңізге түсіндіретін боламыз.
Жалпы мемлекет башысы 1992 жылы 7 мамырда Қазақстанның қарулы күштерін құру туралы жарлыққа қол қойды. Оның қарамағына ел аумағында орналасқан барлық әскерлер кірді. Қорғаныс министрлігінің құрамына қазіргі таңда 3 құрылымдық әскер бар. Олар құрлық әскерлері, әуе қорғаныс және әскери теңіз күштері болып табылады. Я құрметті көрерменді, құрлық әскерлерінің саны 2009 жылдың 20 сәуірінен құрылды. Оның міндеттері кез келген агрессияға төтеп беру, яғни елімізді, жеріміздікі сырттық жалуардан қорғау, мемлекеттің және әскери объектілерін күзету, шекараның құрлық бөлігін бекем ету, бітімгершілік және өзге де тапсырмаларды орындау. Құрметті көрермен, сіздерде айтылған ақпараттарды біле жүріңіздер. Баған айтып өткеніңіздей, Қазақстан қарулы күштерінің құрылымы үш құрылымнан тұрады екен. Оның біріншісі құрлық әскерлері, екіншісі әскери теңіз және әуе қорғаныс болып табылады. Менің әріптесім қазір ғана құрлық әскерлері жайлы ақпаратпен бөлісіп кетті. Енді мен сіздерге әскери теңіз күштері жайлы айта кетейін. 2003 жылдың 7 мамырында құрылған негізгі әскери қимыл аудандары Каспий теңізінің шекара аймақтары болып табылады. Қазақ әскери теңіз күштерінің құрамында қазіргі таңда 14 кеме бар. Ақтаудағы 612 әскери базасы 2 Су-25, 7 Су-27 шабуылдаушы ұшақтармен және 12 Ми-24 тік ұшақтармен жарақталған екен. Әуе күштер әскери құрамы 1988 жылдың 1 маусымында құрылды. Ол бұл Қазақстанның қорғанысының флагманы, міндеттері елдің әуе күштерін қорғау, мемлекетімізді әкімшілік және әскери объектілердің әуе шабуылдарынан қорғау, әскери құрылымды жылдамдығын дыбыстан да жоғары МиГ-31, МиГ-29, МиГ-27 және Су-27 бомбалаушы жойғыш ұшақтарымен жарақталған. Құрметті көрермен, сөздің шыны керек, осы эфирге дайындалмас бұрын бізде біраз ақпарат іздестіріп, Қазақстан қарулы күштері жайлы біраз ақпарат алдық, өзімізде ізденісте болдық. Яғни бұндай ақпараттарды әрбір қазақстандық, әр өзінің отанын сүйетін қазақстандық бұндай ақпараттардың барлығын санасына түйіп, ақпараттарды шынымен де жақсы білуі керек деп ойлаймыз. Ел экономикасы артқан сайын әскердің де әлеуеті қазір күшейіп келеді. Global Firepower сарапшыларының қазіргі таңда мәліметі бойынша Қазақстан әскери қуаты бойынша 145 елдің ішінде қазір 58-ші орынға жайғасқан екен. Ал былтыр Қазақстан Республикасы бұл рейтингте 62-ші орында болды. Яғни бұл қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің әскери күшінің артып жатқандығының бір айқын көрінісі деп айталамыз. Ал Дүлмұрат, сен білесің бе, қазір Қазақ әскеріне, жалпы әскери күштерге қанша қаржы бөлінеді деп ойлайсың? Қазіргі таңда 2,6 миллиард теңге бөлінеді. Ол, яғни Қазақстанның әскери күштерін қорғау мақсатында жалпы еліміздегі әскери саны 77 мыңнан асады. Құрметті көрермен, сіздерде біле жүріңіздер, Қазақстан қарулы күштеріне қазіргі таңда сарапшылардың мәліметі мен айтуы бойынша 2,6 миллиард доллар бөлінеді екен. Бұл деген сөз өте қомақты сома. Яғни Қазақстан әскеріне қазір бөлініп жатқан бұл сома Қазақ әскерінің әлеуетінің дамуына үлкен үлесін тигізеді деген сеніммен айта аламыз. Сондай-ақ қазір елімізде қарулы күштер қатарына мамандар даярлайды. 3 институт, 1 колледж бар екен де айта кетейік. Қазіргі таңда енді еліміз экономика жағынан, яғни жыл сайын дамып келе жатыр. Соның қатарында экономикамыз дамыған сайын әскерімізде одан сайын дамып келе жатыр. Яғни бөлінген қаражаттың арқасында, экономикамыздың дамығанының арқасында, яғни әскерге қызығатын жастарымыздың көптігінің арқасында осы әскери саламыз, яғни біздің қорғанысымыз жылдан жылға өте керемет бағытта дамып келе жатыр жалпы. Бұл 3 институт және 1 колледжде студенттер тегін білім ала алады екен және бірден жұмысқа тұрып кете алады. Жалпы жыл сайын кадр дайындау, техника жаңарту бағытындағы жұмыс еселеніп келеді. Қазақстан армиясы Орталық Азия елдері арасында үздік атанып отыр. Әскери күш деңгейі бойынша елдердің жыл сайынғы рейтингісі де жарияланды. Оны бағана өзім атап өттім. 145 елдің ішінде Қазақстан Республикасы 58-ші орында тұр. Бұл рейтинг 60 критерий бойынша негізі қаралған болатын. Оның ішінде әскери бөлімшелер, адам ресурстың саны, жалпы технологияның жабдықталуы сынды неше түрлі критерийлер бойынша қарастырылған болатын.
Енді қазіргі таңда жалпы қарулы күштерінің мықты жағынан бірінші орында Қытай, екінші орында Үндістан, үшінші орында АқШ мемлекеті тұр. Ал ТМД елдерінің ішіндегі Ресей 5-ші орынға, Украина 21-ші орынға, Әзірбайжан 41-ші орынға, Өзбекстан көршілес мемлекетіміз 63-ші орынға, Беларусь 64-ші орынға, Армения 66-ші орынға тұрақтаған. Армия мемлекеттің тағдырын, оның ішкі тұрақтылығын, қазіргі әлемдегі орны мен рөлін анықтайтын құрал болып табылады. Құрметті көрермен, бағана айтып өткенімдей, Қазақстан Республикасында қазір әскери қызметкерлерді даярлайтын, сондай мамандарды даярлайтын 3 институт және 1 колледж бар. Егер осы жайлы білсеңіздер, белгілі бір ақпаратпен бөлсем десеңіздер, онда біздің байланыс нөмірімізге 453800 хабарлассаңыздар болады, және осы ретте біздің қала коды 87262. Сіздердің ой-пікірлеріңіз біз үшін маңызды. Сұрақты тағы да бір рет қайталап өтейін. Қазақстанда 3 институт және 1 колледж бар. Бұл қандай институттар және қандай колледж екенін білсеңіз, онда біздің нөмірімізге, студиямызға хабарлассаңыздар болады. Я құрметті көрерменде, сіздердің қоңырауларыңыз біздер үшін өте-өте маңызды. Сондықтан бізге хабарласыңыздар. Қазақстанның армиясы жайлы өздеріңіздің ой-пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Бізге хабарласыңыздар. Сіздердің қоңырауларыңызға міндетті түрде жауап беретін боламыз. Яғни еліміздің тәуелсіздігіміздің алғашқы жылдары мемлекеттің және президентіміздің қорғану мақсатында, яғни президентіміздің қауіпсіздігі мақсатында армиямыз 1992 жылы құрылды. Президентімізді ғана емес, сонымен қатар Қазақтың жерін, елін қорғау мақсатында қамтамасыз етті. Осы тұста Сәт Тоқпапаевтың сюжетіне кезек берсек, құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар, өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Азамат отанын өз анасындай сүйу керек. Я, отан алдындағы борышын атан алдындағы парызындай. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Сіздермен бірге бүгін тау тұлға айтарын да халық қаһарманы Сәт Тоқпақбаев туралы айтамыз. Сәт Бесімбайұлы 3 жыл қорғаныс министрі болды. Сол уақытта үлкен жұмыс істеп армиямызды көтеріп, әскери округті ашты. Әскерге өте жақсы көңіл бөліп, тәртіп орнатты дейді офицерлер одағы қорғаныс басқармасы президиумының төрағасы Махмұт Телеғысов. Сәт Бесімбайұлы Тоқпақбаев 1939 жылы Алматы облысы Іле ауданы Қазтек ауылында дүниеге келген. Қазақстанның мемлекеттік қайраткері Сергей Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің заң факультетін 1963 жылы заңгер мамандығы бойынша тәмамдаған. 1997 жылы Даңқ, 2008 жылы Барыс ордендерімен марапатталған. Одан бөлек кеудесіне 14 медальді таққан. 2000-2001 жылдары жылдың әскери адамы номинациясы бойынша жыл адамы алтын адам марапатын алды. Айта кетейік, мемлекет қайраткері Сәт Бесімбайұлына президент жарлығымен халық қаһарманы атағы беріліп, айрықша ерекшелік белгісі алтын жұлдыз бен отан ордені тапсырылған. Ол бұл мәртебені елге сіңірген орасан зор еңбегі үшін иеленді. Генерал-полковник бұған дейін ұлттық қауіпсіздік комитетін басқарып, ұлттық ұланның қолбасшысы, әрі қорғаныс министрі, сондай-ақ парламент мәжілісінің депутаты қызметін атқарған болатын. Әкем Бесімбай әлгі ел көзіне түскен жалғыз атты адал болысқа ұқсасын деген болуы керек. Сол кісінің Сәт деген есімін қастерлеп маған қойыпты. Әр адам артында қалар ұрпағының жақсы азамат болып өскенін қалайды. Халқымыз ырымшыл қазақ, соған қарағанда әкем де ырымдап маған осы есімді лайық көрген-ау деймін. Өзіме өмір сыйлап, ырымдап, жақсы есім беріп, болашағымның жарқын болып қалыптасуына ықпал еткен ата-анама ғұмыр бойы борыштармын. Ата-ана ниеті мені биік белестерге көтерді, дейді ол. Расында ата-анасының мақтанышы болған баланың әке-шеше алдындағы парызы орындалғандай. Құрметті көрермендер, Сәт Тоқпапаев жайлы сюжетке кезек берген болатынбыз. Сәт Тоқпапаев еліміздің қорғаныс министрі болған, яғни елімізді, жерімізді әскерін құрған жалғыз қазақ деп айталамыз. Генерал-полковник осы жолда аянбай еңбек етіп, күшті құрылымдық қалыптасуына зор үлес қосты. Ұлт мүддесін бәрінен де жоғары қойды. Сәт Бесімбайұлының басшылығымен жасалған ұлттық қауіпсіздік комитетінің жұмыстарын ұйымдастыруға қажетті арнаулы құжаттардың көбісі әлі күнге дейін қолданыста.
Я енді әріптес өзіміз бүгінгі тақырыпты қазақ армиясы ел қорғаны деп алып отырмыз. Қазақ армиясына, яғни осы біздің ер азаматтарымыз ғана емес, осы қыз балаларда қызығушылық танып жатады. Яғни осыны сенің армияға қызығушылығың бар ма жалпы өзің? Қыз баласысың ғой, не деген ой пікірін айта кетсең осы тұста. Жалпы негізі қызығушылығым былайша айтқанда бар. Бірақ енді мен әскерге барамын дейтінде емес, бірақ әрине мен сондай бір ұлтшандылыққа, рухтылыққа сондай үйрететін бірден бір сондай керемет күш деп ойлаймын. Әскерге бару, әскерде тәжірибе жинақтау. Бірақ дегенмен де бұл менің жеке пікірім, ер азаматтардың нағыз бір сондай жұмысы деп ойлаймын. Я енді қазіргі таңда осы қазақтың жері, яғни ата-бабамыздан, яғни осы бүгінгі ұрпаққа дейінгі мұра болып келе жатырған осы қазақтың кең байтақ жері, яғни ұлдарымыз болсын, яғни өзіміздің немесе қыздарымыз болсын, яғни өздерінің намысының арқасында, жігерінің арқасында, яғни осы жерімізді қорғап, яғни әскери борышын өтейтін қыздарымызға жыл сайын көбейіп жатыр жалпы. Құрметті көрермен, осы ретте біз тақырымызды тағы да қайталап өтейік. Қазақ армиясы ел қорғаны, қазір ғана Сәтті Тоқпақбаев, генерал-полковник, осы біздің қорғаныс министрі болған кісі жайлы сюжетті тамашаладыңыздар. Жалпы Сәтті Тоқпақбаев мәжіліс депутаты болған уақытта да мол тәжірибесімен, күш жігерімен, сондай еліміздің қарулы күштерінің дамуына үлесін қосқан бірден бір керемет тұлға деп айта кетсек болады. Жалпы Сәт Тоқпақбаев жайлы сен тағы да не білесің? Яғни ол елімізді, жерімізді әскери қорғаныс күштерін құрған кезінде, мысал үшін Абылай хан деген сияқты батырларымыз, тағы да басқа батырларымыз, 300-іміз бар Төле би, Әйтеке би, Қазыбек би сияқты, сол сияқты қазіргі таңда сол үш бидің бірі болып саналады. Яғни Сәт Тоқпақбаев қазақтың армиясын құрған біз үшін енді қазіргі таңда батырлардың бірі болып есептеледі енді. Иә, сол батырлардың ізін жалғастырушысы дейсің ғой. Иә, қазіргі таңда батырлардың ізін жалғастырушы, яғни біздің атамыздан, бабамыздан бізге ұрпаққа осы мұра болып қалдырған жерімізді, елімізді қорғау әрбір ер азамат үшін үлкен міндеттердің, үлкен абыройлардың бірі жалпы. Әріптес, біз бағана талдап өттік, иә, Қазақстан қарулы күштері үш құрылымнан тұрады дедік. Ол әуе қорғаныс, әскери теңіз және құрлық әскерлері. Сен әскерге баратын болсаң, осының үшеуінің ішінде қайсысы саған қызығушылық тұрады? Қайсысы сенің қызығушылығыңды тудырады? Әрине, мен негізі әскерге барсам, әуе қорғаныс күштеріне барғым келеді. Яғни самолетпен ұшқым келеді, яғни әуені көргім келеді, әуені осы қазақтың кең байтақ жерін тамашалап қорғағым келеді жалпы. Я құрметті көрермен, бағана сұрағымызды тағы да қайталап өтейік. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында үш институт және бір колледж бар. Ол қандай институттар және қандай колледж? Осы сұрақтың жауабын білсеңіздер, онда біздің студиямызға хабарласыңыздар. Сіздердің пікірлеріңізді күтеміз. Байланыс нөміріміз 453800, ал қала коды 87262. Иә, біздің сұрақ қана емес, жалпы осы қазақ армиясы жайлы өздеріңіздің ой пікірлеріңізді білдіремін десеңіздер болады. Құрметті көрермендер, яғни ата-аналар өздеріңіздің балдарыңыз, яғни қазіргі таңда әскерге кеткен балдарыңыз қай жерде өзінің әскери борышын өтеп жатыр, оның жағдайы қалай, енді біліп отырсаңыздар, өздеріңіз айтсаңыздар болады. Сіздердің қоңырауларыңызды міндетті түрде күтетін боламыз. Құрметті көрермен, осы ретте мен тағы да әріптесіме сұрақ қойғым келіп отыр. Бүгін әріптесімді сұрақтың астына алып жатырмын, байқасаңыздар. Өйткені бұл қазақ армиясы ел қорғаны деген тақырып жігіттерге өте бір жақсы келетін тақырып сияқты. Сондықтан да бүгін өзімнің әріптесімді сұрақтың астына алмақшымын. Ал жалпы қазір бізде универ қабырғасында да жалпы студенттер әскери кафедраларға барып жатады, өзінің білімін шыңдап жатады, иә, сол жерден тәжірибе жинақтап жатады. Әскери кафедраға бару үшін не істеу керек, жалпы неше кезеңі бар, сол жайлы білесің бе? Жалпы ақпараттандырылғансың ба осы жайлы? Иә, қазіргі таңда осы мектеп қабырғасынан, яғни әскери кафедраға түсу үшін мектеп қабырғасына тексерістен өтеді. Тексерістен өтеді, одан кейін универге түскеннен кейін, яғни бірінші курстың соңына қарай, яғни сәуір мамыр айларына қарай өздерінің документтерін жинап бастайды. Одан кейін екінші курс, үшінші курстан бастап осы кафедраға қабылдау басталады жалпы. Кафедраға қабылдау түсіп кету әрине оңай емес, ол үшін ол жерде жаттығулар болады, өзіңнің денсаулығыңды тексеру болады ол жерде. Сол үшін барлық тексерістерден өтесің, содан кейін ғана барып әскери кафедраға қабылданасың.
Я, менің әріптесім дұрыс айтады, осыны біле жүріңіздер, сіздерде. Жалпы қазір біз бүгінгі тақырымызда Қазақ армиясы ел қорғаны деп алып отырмыз. Жыл сайын Қазақстанда 18-27 жас аралығындағы барлық жас жігіттер әскерге шақырылады. Әскери қызмет және Қазақстан Республикасын қорғау ер азаматтың парызы мен міндеті болып табылады. Алайда бозбаланың әскерден уақытша және тұрақты негізде босатыла алатын бірқатар жағдайлар бар екен. Әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңға сәйкес осы заңда айтылған екен. Жалпы әскерге шақыру неше жастан басталады? Осыны біздің көрермендерге айта кетсең? Иә, әскерге шақыру 18 жастан басталады. 18 жас пен 27 жас аралығындағы барлық қазақ жігіттері әскерге шақырылатын болады. Яғни өздерінің әскери борышын елді қорғау мақсатында, яғни әскерге бару тек қана осы біздің әскери қорғаныс күштеріміз тек қана басқа мемлекеттермен соғысу, яғни жерін тартып алу мақсатында емес, өзіміздің қауіпсіздігімізді күзету жайында болады негізі әскери күштеріміз. Иә, сондай-ақ мерзімді әскери қызмет 18-27 жас аралығындағы адамдар үшін 12 ай мерзімге, ал запастағы офицерлер қызметі 29 жасқа дейінгі жігіттер мен 32 жасқа дейінгі медициналық қызметтің запастағы офицерлер үшін 24 ай мерзімге, ал келісімшарт бойынша әскери қызмет келісімшартта көрсетілген мерзімге сәйкес болады. Сондай-ақ әскери жиындар әскери міндеттілер үшін 2 аптадан 3 айға дейінгі мерзімде болады екен. Әскерге шақырту, біле жүріңіздер, құрметті көрермен, екі рет жүзеге асырылады. Ол сәуірден маусымға дейін және қазаннан желтоқсанға дейін. Яғни әскерге шақырту, яғни көктемде басталады, одан кейін күз мезгілінде болады. Яғни екі мезгілде осы әскерге шақырту басталады. Яғни әскерге әрбір ер азамат барып, өзінің әскери борышын өтеу, яғни қазақ жастары үшін, қазақтың қара домалақ балалары үшін үлкен мәртебелердің бірі. Енді қазіргі таңда экономикамызда дамып келе жатыр, сонымен қатар әскерімізде дамып келе жатыр. Яғни қазіргі таңда 140 мемлекеттің ішінде 58-ші орынға жайғастық. Сонымен қатар қазіргі таңда әскерге қызығушылығы артқан жас өспірімдердің әскерге барып қана қоймай, сол әскерде қалып өзінің жұмысын әрі қарай жалғастырып жатқан біздің жастарымыз жылдан жылға көбейіп келеді. Яғни ол біздің әскерімізді, яғни қорғаныс күштерін мықты дамытып келе жатыр. Құрметті көрермен, Қазақстан қарулы күштерінің құрамындағы осы үш құрылымды да дамытуға, Қазақстан әскерінің әлеуетін дамытуға үлес қосып жатқан біздің әскери қызметкерлерге алғысымызды білдіреміз. Жалпы әскери қызмет, әскерге бару жайлы тақырыпқа оралатын болсақ, бізде әскерге шақырылу 18 жастан бастап жүзеге асырылады деп айттық. Бұл әскери кафедрада оқыту жайлы, негізі осыдан бастамасын алады ғой. Әскери кафедрада оқыту үшін студенттерді іріктеуді жыл сайын осы іріктеу комиссиясы жүзеге асырады екен. Әскери кафедраның құжаттарды қабылдауы жалпы іріктеу комиссиясына 10 күн қалғанға дейін жүзеге асырылады. 4 кезеңнен өтеді. Сіздер де біле жүріңіздер, құрметті студенттер, бізді көріп жатқан студенттер болса, екінші курс студенттері болса, онда сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға. Жалпы әскерге шақыру іріктеу комиссиясының жұмысы басталғанға дейін 10 жұмыс күні бұрын аяқталады екен. Әскери кафедрада оқыту үшін студенттерді іріктеуге конкурс 4 кезеңде жүзеге асырылады. Бірінші кезең Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрінің 2020 жылғы 21 желтоқсандағы нөмірі 716 бұйрығымен бекітілген әскери дәрігерлік сараптама жүргізу қағидаларына және Қазақстан Республикасының әскери дәрігерлік сараптама органдары туралы ережеге сәйкес медициналық куәландырудан өту. Ал екінші кезең кәсіби психологиялық тестілеу жүргізу және үшінші кезең дене шынықтыру дайындығын тексеру. Төртінші кезең бекітетін рейтингілік балл есебіне сәйкес жүзеге асырылатын конкурстық іріктеу. Яғни әскери кафедраға да тапсыру бұл өте оңай жұмыс емес, оның да өзінің бір қиындықтары бар екен, сіздер оны біле жүріңіздер. Сондай-ақ бұл жерге қосып өтетін мәселе ол құжаттарды дайындау, яғни барлығы бекітілген форма бойынша құжаттардың барлығы тап тұйнақтай дұрыс жиналуы бұл жерде бірден бір ең маңызды мәселелердің бірі болып табылады. Енді қазіргі таңда денсаулығын тексеру мақсатында ғана емес, сонымен қатар спорттық жағынан да қамтылған. Ол жерде жүгіру, секіру жайлы, қашықтыққа жүгіру сайлы сол жерде қамтылған. Ол жердегі тек спорт жағынан мықты жас өспірімдер болса, ол жерде яғни гранттар да қарастырылған, яғни әскери кафедрада да.
Я әскери кафедрада сіз тегін білім ала аласыз, немесе оның ақылы формасы да бар. Бұны да біле жүргендеріңіз абзал. Әскери кафедрада бір жыл оқысаңыздар да болады, яғни екі жылдыққа тапсырсаңыздар да болады. Ол өз еріктеріңізге байланысты. Я, құрметті көрермендер, біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Келесі кезекте біз сюжетке береміз, одан кейін өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Отбасылық еңбек династиясы мамандыққа адалдықта, отбасылық дәстүрдің сабақтастығын көрсетеді. Сонымен қатар атадан балаға жалғасқан мамандықтың мәртебесін, қоғам алдындағы беделін айқындайды. Аягөз ауданында еңбек жолын ішкі істер саласына арнаған Досымбаевтар әулеті бүгінде көпке үлгі. Ұрпақтары ата жолын қуып, қазіргі таңда полиция саласында абыройлы қызмет атқарып келеді. Қайратбек Досымбаев 1986 жылдан 2010 жылға дейін Аягөз қаласындағы ішкі істер органдарында түрлі лауазымда қызмет атқарған. Ширек ғасырға жуық еңбек өтілі бар тәртіп сақшысының ілкімді ісі көпке үлгі. Қайратбек пен жұбайы бір ұл, үш қыз тәрбиелеп отыр. Балалары әке жолын қуып, полиция болуды таңдаған. Келіні мен күйеу балалары да осы саланың сапында. Өзім сол бала кезімдегі арманым болған. Жаңа кішкентай кезімізде арманымызды ауылдың балаларыменен ойнап жүргеннің өзінде сол осы жол полициясының жаңағындай жазаласына үйір болып, жаңағы сол ауылдың балаларын неменеге жол ережесін бұзуға сонда кішкентай болып тұрып соны нететінбіз. Сол кезде соған бейім болдық. Әкешеміз сол адалдыққа, жаңа халықпен жұмыс істегенде таза болуға сол үйретті. Соны өзіміз қанымызбен бірімізге біріміз берілген сияқты қанмен беріледі дейді ғой. Сол енді өзімнен кейінгі міне қызым да, ұлым да, күйеу балаларым да жаңағы осы саланы таңдап, келінім де сол бір салада жұмыс жасайды қазір. Төлеубек Төлеумұхаметов те әкесінен үлгі алып, қазір Аягөз қаласында аға жедел уәкіл қызметін атқарады, полиция майоры. Оның да жұбайы осы салада. Қайратбектің қызы Жадыра Досымбаеваның ел тыныштығын сақтау жолындағы қызметте жүргеніне 8 жылдан асқан. Бүгінде ол аудан бойынша қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп, құқық бұзушылықтың алдын алу бағытында күрес жүргізуде. Бұл жолға бала кезден арманымыз, жаңа әкеміз өмір бойы ішкі істер органдары саласында қызмет етті. Бала күнінен көз алдымызда нысанды киім кию үлгісін көрсетіп, жаңағы темірдей тәртіп орнатып, әкемізге қарап бой түзеп, осы салаға жаңағы әке жолын қуып келдік. Қиын емес, жаңағы арман қуып келгеннен кейін қыз бала болсақ та ерлермен қатар қоғамдық тәртіпті сақтап, сапта қызмет атқарудамыз. Әкімбек Қуанышбаев полицейлер әулетінің күйеу баласы. Ол құқық қорғау саласында 20 жылдан астам уақыт еңбек етіп келеді. Жауапты мамандықты таңдағанына өкінбейтінін айтады. Біріншіден полиция ішкі істер органдарында істеген өте ауыр жол деп ойлаймын негізі. Күн түн демей осы жұмыс саланы таңдағаннан кейін бізде қай кезде келеміз, кетеміз, оны уақыт шектеусіз. Өйткені тәртіп солай, бірақ осы сала келгеніме өзім негізі қуанамын, өз арманыма жеттім деп ойлаймын. Бірінші енді адалдық қой, адалдық. Халыққа етене жақын болу керек. Полиция бірінші халықпен жақын араласып, халықтың мұң мұқтаж жағдайын білсе деп ойлаймын негізі. Полицейлер династиясының ұстанымы темірдей тәртіп пен халықпен тығыз қарым-қатынаста болу. Сонда ғана тынымсыз еңбек жемісін бермек. Досымбаевтар әулеті бір жыл бұрын мерейлі отбасы облыстық байқауында бірінші орынды жеңіп алған. Қайырлы таң!
құрметті көрермендер, біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Қазақ армиясы, ел қорғаны. Осы ретте студия қонақтары да келіп қалыпты. Сіздермен таныстыра өтейін. 55-13 әскери бөлімінің ардагері запастағы подполковник Жүсіпов Рысмағамбет Сағитжанұлы, әскери бөлімінің ардагері запастағы подполковник Берікбосынов Алтай Жамалбекұлы және әскери бөлімінің ардагері мен запастағы полковник Лозовой Владимир Николаевич. Бүгінгі студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Алғашқы сұрағымыз, жалпы өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер, расскажите о себе. Кратко. Да, кратко расскажите о себе. Просто, кто вы? Как вы начинали свою службу? Начинал службу в должности рядового состава в городе Соликамске. Затем присвоили мне звание сержанта, дослужился до старшего сержанта, заместителя командира взвода. Значит, в 1962 году уволился в запас Советской Армии. Приехал сюда, в Казахстан, здесь. Поступил на сверхсрочную службу в войсковую часть 6506. Работал, служил на должностях сержантского состава. Затем, значит, поступил на военную службу в Ленинградское высшее военно-политическое училище. Закончил его с отличием. Значит, вернулся в Казахстан снова, в этот же батальон. И здесь, в этом батальоне, прослужил до пенсии 1985 года. В 1985 году с должности командира батальона ушел на пенсию, вот, в запас Советской Армии. Ну и дальше работал тоже на армию, на должностях военрука школы. Значит, инженера по военно-мобилизационной подготовке и начальником штаба гражданской обороны. Спасибо, благодарим. Ал, сіздер өздеріңіз жайлы айта кетсеңіздер? Менде сол, биыл өзіміз егемен Қазақстан 1995 жылдан бастап, 2013 жылға шейін қазіргі Қазақстанның ұлттық ұлан әскери бөлімінде қызмет атқардым. Сол енді лейтенанттан бастап осы шенге шейін жеттім. Командир взводтан должностьтан, замкомандир полка, құраманың нелеріне шейін начальник отдел болды. Бірталай Қазақстанның бірталай қалаларында қызмет атқардым. Ең бірінші бастаған жерім Целиноградтың қасында Степногорск қаласынан бастадым. Сол арадан командир взвод болды. Содан Тараз қаласында болдым, Шымкент қаласында. Ең соңғы қызмет атқарған жерім қазіргі Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан академиясы, біздің кезімізде училище болды, институт болды, университет академия. Сол жақтан 2013 жылдан бастап зейнетақыдан шықтым. Қазір мен Жамбыл облысындамын. Осы өзіміздің Жамбыл облысының ардагерлер төрағасының қасында орынбасары болып жұмыс істейміз. Осы облыстағы, қаладағы мектептерде, колледждерде, жоғарғы оқу жерлерінде ерлік сабақтарын, тәрбие жұмыстарын дегендей сондай қызмет атқарбадым. Өзім бір жағынан жаңа полковник Лозовой айтқандай, зейнетақыдан шыққаннан кейін мектепте де осы алғашқы әскери технология пән мұғалімі болып жұмыс атқарып жатырмын. Бір сөзбен айтқанда, өзіміздің алған тәжірибемізді балдарға беріп жатырмыз. Шәкірт оқытып жатырсыздар ғой. Дәл солай. Жақсы. Сіз де өзіңіз жайлы қысқаша айтып отырыңыз бүгінгі біздің құрметті көрермендерге. Менің есім аты-жөнім Берікбосынов Алтай Жамалбекұлы, 1971 жылы кезіндегі Свердлов ауданы, Байзақ ауданы кеңес ауылында өмірге келгем. Жаңағы әскери салаға 1996 жылы мерзімді қызметке бір жыл шақырылып, келесі жылы 98 жылдан бастап осы 55-13 әскери бөлімінде взвод командирінен штаб бастығының аға орынбасарының лауазымынан өттім. Одан кейін Алматы қаласындағы оңтүстік өңірлік ұлттық қолбасшылығының штабында әскери қызмет атқарып, 2018 жылы зейнетке шықтым. Үйлі отбасым бар, бір ұл, екі қыздың әкесі болып отырмын. Жолдасым
әскери адам, ол да қазір пенсияда. Сондықтан енді неше жыл өмірімізді әскери өмірге арнағаннан кейін қазір үйде отбасына, бала-шағаға арнап үйдемін қазір. Я жақсы, қазір менің білуімше, өздеріңіздің сөздеріңізден де байқап жатырмын. Әскери қызметкер болу ол үнемі жол сапарда жүру, я сіз Семейде де оқыдым деп жатсыз. Әртүрлі жерлерде көресіздер, әртүрлі жерлерде жүресіздер. Жалпы соны отбасымен, отбасылы адам болғанда бұны бірге ұстап жүру қиын емес па? Жоқ, бұлай қалғанда мен енді Алтай бауырым айтып отқанда, Алтай тұр бүгінде. Мен де енді династия болып кеттінде, мен жолдасымда жағына өзім ұлттық ұланымда болды. Екі ұлымда өзім осы ұлттық ұланда қызмет атқарып, офицер болып, қызмет атқарып атырғанда. Сол сияқты енді бала кезден олар ұлдарым, қазармада өсті қой, бүйтіп айтсақ та да енді. Ол уақытта біздің әскер мен қазіргі әскердің сай айырмашылығы өте көп. Біздің кезімізде свет жоқ, газ жоқ болды, қызмет бабы деген мына қамтамасыз болу, киім, форма деген кішкене қиын уақыттар болды. Ол уақытта қызмет атқарған адамдар олар біледі. Біздің уақытымыз мен қазіргі уақыттың айырмашылығы өте жер мен көктей. Ол үшін енді ары-бері көшу дегенде қазір біздің кезіміздегі льготный нелер болды. Например, отбасымен жылына бір рет тегін барып қайтуға болатын. Сосын ба жаңа коммунальный услуга нелерін бәрін үкімет төлейтін. 50%. Иә, 50%. Сол сияқты бір жеңілдіктер болды. Қазіргі уақытта ондай жоқ қой, например, олай келгенде. Сол сияқты. А көшіп бұлай жүру енді балалар жағынан, білім сала жағынан кішкене қиынырақ болды. Өткен адаптация, біз енді 3 жыл, 2 жыл бір жерде боламыз да, жоғарыдан келгеннен кейін осындай жерге қызметпен басқа қалаға ауысып отқан уақытта балалар саласы кішкене қиындау болды. Өткен ана мектептен шығарып, ана жаққа барып налған уақытта уже иә, бейімделу процесі кішкене ұзағырақ болды. Сондай нелер қиын болды да, оны ойлауға да біздің де шамамыз, уақытымыз да болған жоқ. Енді біз қазір зейнетақыдан шыққаннан кейін ойланып қараймыз ғой былай. Екі ұлым қалай болды? Құдайға шүкір ешкімнен кем болған жоқ. Бірталай тілдерді біледі, үлкен жоғарғы оқуларды оқыды, қызметтерін атқарып жатыр, қызымды, ұлдарымды, құдайға шүкір. Иә, сіздің жұбайыңыз да әскери қызметкер, иә? Иә, қызмет атқарды. Бұл жағынан кішкене оңайрақ деп ойлаймын, иә? Екі әскери қызметкердің бір отбасында болу жеңілдеу болады. Бір-біріңіздің кәсіптеріңізді түсінесіздер, мамандықтарыңызды да кішкене түсінесіздер, да? Ол жағынан оңай болуы мүмкін. Сізде қалай болды? Иә, жалпы бүгін Жүсіп ағамыз айтып кетпекші. Менің де жолдасым әскери қызметші болған. Жаңағы біздің қыз кезімізде әскери қызметте жолдасымен бірге қатар жүру ол әрине бірінші кезекте сәл қиындау болды, бірақ дегенмен де өзіңіз айтпақшы, бір үйдің екі адам бірдей әскери қызметте атқаратын болса, онда олар бір-бірін түсінеді. Сондықтан жаңағы балаларымыз әр қаладан әр қалаға ауысып жүрген кезде мектепке үйрену жаңағы бейімделу сәл қиындау болды ғой, бірақ енді мен дегенмен де сол зейнетке шығарға дейінгі бір 10 жылымда Алматыда қызмет жасадым, бірақ жолдасым Таразда болды, бала шағаны жыл орнынан қозғамай, мектептен ауыстырмайық деп ол кісіні осылай қалдырып кеттім. Сондықтан мен Алматыда 10 жыл жүрген кезде бала шағаны өсіріп, аяқтандырып, жоғарғы оқу орнына түсірген жолдасыма үлкен рахмет айтамын. Енді қазір екеуміз де зейнеттеміз, неше жылға көрген бейнеттің қазір зейнетін көріп үйде бірге шай ішіп отырмыз. Иә, өте керемет. Келесі сұрағымды Владимир Николаевичқа қойғым келіп отыр. Самая почетная и уважаемая награда для вас это какая награда? Самая почетная награда для меня это медаль за отличную службу по охране общественного порядка. Она присвоена мне указом Президиума Верховного Совета Казахской ССР. А сейчас есть какие-то привилегии, льготы, помощь от государства военнослужащим? Те льготы, которые были когда-то, они были отменены. Сейчас, да. Вот. И сейчас у нас одна льгота только, пенсия. Вот эта вот пенсия, она хорошая. Вот. Государство не считается ни с чем и дает нам эту пенсию за нашу службу, за нашу, так сказать, защиту нашего государства. За смелость и отвагу.
Енді келесі сұрағым, жалпы қазір жас жігіттердің я азаматтық борышын өтеуіне, әскерге баруына қалай олардың бір махаббатын, ұлтжандылығын, рухын арттыруға болады? Жалпы өздеріңіз қандай кеңес бересіздер? Бұл әрбір азаматтың борышы ғой, отан алдындағы борышы. Сіздер қандай кеңестеріңізді, тілектеріңізді бересіздер? Ана қазақ тілінде сөз бар ғой, отан отбасынан басталады дейді. Енді қазіргі кезде осыдан 10-15 жылға әскер мен қазіргі әскердің айырмашылығы жер мен көктей деп жаңа айтып отырмыз ғой. Сондықтан ең бірінші қазіргі жастарды отанын сүйе білу, отанды қорғауға дайындау үшін әрбір тәрбие бірінші отбасынан басталу керек. Сонда ғана отбасында отанға деген сүйіспеншілік, отанға деген махаббат, мейірім болатын болса, онда ол өсе келе жоғарғы оқу орындарының қатарында жүрген кезде болмаса, мерзімдік әскери қызметке барған кезде оның көзқарасы басқаша болады. Ал қазір бізде бәрі керісінше, әрбір атана әскерге қатарына бармайсың, онда ұрады, соғады деген сұрақтардың барлығы мазаланып атыр. Сондықтан біздегі қазіргі кезде жастарымыздың 50 деп айтпаймыз, 70-80 пайызы өз отанын қорғауға дайын емес. Сондықтан бұл енді жоғарыға қолбасшымыздан бастап төменгі қатардағы әрбір сержанттың басты міндеті. Сондықтан бүкіл система дейміз ғой, шайтқан қазақша айтқанда, соның бәрін өзгертпейінше біздің жастарымыздың отанға деген сүйіспеншілігі еш уақытта болмайды. Сондықтан солай ойлаймын мен. Яғни бір қалыпты жүйеге келтіру керек қой, иә? Иә, біздің кезіміздегі әскер бізге кішкене жеңіл болды. Өйткені саясаттар болды, баяғы заң бойынша немен болды. Енді партия болған жоқта, дін саласына кірді де, балдар намаз оқитындар болды әскерге келіп. Олармен де біз офицерлер болғанда дайын болған жоқпыз. Қалай болады? Қалай қолдана білеміз? Өйткені сонда уақыттар болды. Қазіргі заманда енді бәрі бар ғой. Қазір психолог бар, психиатр бар. Біздің кезімізде ондай мамандар болған жоқ еді. Бізде тәрбие ата заманы, бауыржан атамыз Момышұлының қара сөздері, әскери Абай атамыздың қара сөздерін пайдаланып, сол сүйектен өтетінде қылып, сонау ол уақытта жігіттердің де келген сарбаздарында көзқарасы кішкене басқаша болады. Қазіргі жастардікі өзіңіздің. Өйткені неге? Өйткені мобильный телефон, мынау сырттың, мынау запад дейміз ғой былай дегенде, сояқтың шет мемлекеттен жаңағы нелерін бәрін көріп, нағып бәрі қазір жастар жеңілдікке барғысы келеді. Тез жаңағы машина алғысы келеді, үй алғысы келеді, байлап оқысы келген ағалады. А біздің кезімізде ондай болған жоқ еді. Бізде тек қиял арман басқаша болады. Әскери киім киіп, солдат болып, ел қорғау өз көзқарасымыз басқаша болатын. Сонымен кадрлық офицерлерге, командирлерге өте қиындау, жасыратын жоқ. Өйткені біз енді мына мектеп сабалдырғанда сабақ беріп жатырмыз ғой. Мен өзім мына гимназия 24 Тараз қаласындағы әскери саладан сабақ беремін. Сонымен салыстырғанда ер бала мен қыз бала қарағанда қыз балдарымыз мықтырақ болып тұр. Қыз балдар, ұл бала қарағанда. Ұл балдар кішкене нәзіктеу болып тұр. Даже спорт саласына қарағанда да алғанда шыдамсыздау қызға қарағанда. Или заман сондай болып тұр ма? Соған кейде қарастырамыз енді. Байқалады. Байқалады. Қатты әсер берілет, қатты көрінеді ол. Оның себебі неде деп ойлайсыз осы ретте? Сол жаңа бәрі сол жаңа мобильный не шығар деп ойлаймын. Мынау смартфондардың, гаджеттердің. Иә, енді қазіргі ер азаматтардың мысалы, біздің кезімізде бір мектепте 10-15 бала оқысақ, соның 14-ті міндетті түрде әскери қатарына баратын. Ал бармай қалған бір бала мысалы 3-4 жыл өткеннен кейін де мысалы белгілі себептермен уақытысында бара алмай қалады, ол міндетті түрде әскерге баратын. Ал қазір мысалы көріп отырсыздар ғой, телевидениеде көрсетіп отыр, мына күзгі шақырылым, көктемгі шақырылым кезінде кез келген жұмыс орындарынан, көшеден, базарлардан жастарды ұстап алып, әскери комиссиятқа апарып, зорлап әскерге жіберіп жатыр. Мысалы, қазір жастарымыздың барлығы өз еркімен мектеп бітіре сап, жоғары оқуын бітіре сап, мен әскерге барамын деп тұрған 10 баланың екеуі ғана. Қалғанның барлығы керісінше жаңағы ояққа барып, әскерге бір жылда не жоғалттым, одан да жаңа айтқандай
қызмет жасайын, ақша табайын, үй алайын деген сияқты ғой. Ол біздің системаны өзгертпейінше ол болған. Бір 10 жылдан кейін бұдан да мүлдем жаман болады. Осыдан бір апта бұрын ғана бір хабар арнасында бұл көріп қалдым. Қазір 18 жас қой, мерзімді қызметке шақырылу. Соны көпшілік петиция жасап, 50 мың дауыс жинап, мен 20 жастан бастап әскерге шақырайық дейді. Бұлда тұрған ермаш, 18 жасында барсын, 20 жасында, 25 жасында. Ол жастардың өзі барам деп ұнталанып тұрмаса, ол 50 жасында да бармайды, ол 10 жасында да әскерге бармайды. Бұл жаңа сөзіңіз алғанда, 20 жастан барған бала қиын болады. Біз, например, ұлттық ұланда, например, келген бала, 18 жастағы бала, мен дұрыс түсінді білмейді ғой. Даже жоғарғы білім баланы біз, например, мекеме нені күзетуге бермейміз. Өйткені ол көзқарас не, даже былай келгенде применение оружия дейді ғой. 18 жастағы бала сарбаз, например, Ербол Отырбаев ерлік жасады. Қандай? Қанша Ақтауда побега соны 23 адам қашқан уақытта сарбазды менсінбеді. 18 жастағы бала не біледі деді де, ол бала өйткені бұйрығы командирлері келісімшарт мырзалардың жақсы үйреткен тәжірибесімен тактикасымен қаруын пайдалана дұрыс атқарды. Ес сол уақытта 20 жастағы бала болғанда, например, да, ол өйтіп қолдағанмайтын еді. Ол не? Автомат қояды, жата қалатын еді. Кетсе кете берді, неғылам деп. Жаным керек деп. Көрмейсіз ба? Сөйтсек, 20 жастан берсе қиын болады ол жағдай. Өйткені жар мына әскери саласының даже офицерлер, курсанттар болып оқуға түседі ғой әскери училищеге. Ол түсіп 21 жасында бітіріп келген лейтенант болып байсқаға келгеннің өзінде де адаптация мен солдаттың жұмысы өте қиын болады. Оған да бір жылдай керек, бір екі жылдай керек. Сол сияқты еш психологиясын. А ол солдат болып 20 келгенде, ол 20 жасқа шейін үйінде не істеп, не қойған дұрыс па, өзінің ясы болады, өткен мінезі несі болады да, командирдің нағымайды. Өткен командир келген, басқарып тұрған командир, одан жасырақ болуы да мүмкін, мысалы келген жасымен, көрмейсіз ба? Сол сияқты, сол уақыттан баяғы кезден система бар, 18 жастан ол солай қалу керек. Сосын армияны мен ойлаймын, былай нағыматтарда мына саясат несін дұрыстап орнына келтіру керек. Сосын мектеп табылдырғандағы алғашқы әскери сабақ пәндеріндегі программаларды келесі жылы өзгереді деп жатыр. Өйткені көп нелермен, войскамен келгенмен де кішкене сәйкес келмейді де кішкене. Иә, айырмашылықтар бар да енді. Тақырыптарынан қарау керек кішкене жақсылап. Өйткені мынау зейнетақынан шыққан офицерлер неге мұғалім болып келіп, кішкене өздерінің методический разработкаларын жасап ұсынып жатыр да. Өйткені немен. Сонымен бәрі орнына келеді деп ойлаймын келесі жылдарда. Ол бір. Екіншіден жаңа армия жастар көп жаңа телевизорда шығып аяқты төбелесіп жатыр ночной клуб анау мынау деп ол армияны екі жыл қылу керек қалай болса да сосын стройбат дейтін нені құрғызу керек балдар уже жұмыс істей бастады да бар сырттан келген керек емес олар келеді да алты айда армияға келгенде алты айда жаңағы стройканың системасын біледі кірпіш қалау штукатурка сварка бар ма электрик па сонда маман алады да уже былай келген қалған жылдарын уже маман болып шығады да сонда елге келген уақытта ол бәрібір не болса да елімізде жұмыс істейді ғой бәрі сол сияқты сонда қосу керек деп ойлаймын да өйткені совет одағына келген система болашақ өз мамандықты бір жағынан мамандықты болады сол уақытта ондай не қалатын болса бізде колледждер ашылады да строительный көрмейсің ба бір жағынан оған да не білім келеді сол сияқты соның бәрін бір жақсылап қарастыру керек болып отыр да иә дұрыс айтасыз ал енді келесі сұрақты Владимир Николаевичке қояйын какой совет вы дадите молодым ребятам которые хотят отслужить Служить ребятам надо, как мы служили. Родине, родину защищать. Вот. Преодолевать все трудности воинской службы, которые там они столкнутся. И не плакать никогда. У меня вся семья военная. Сын подполковник, дочь то же самое. На контрактной службе отслужили. Сейчас все они на пенсии. Никто не жалеет о том, что отслужил. И никому не нужно бояться молодежи вот этой воинской службы. Это почетная обязанность. Это не просто я говорю, что надо говорить, а я сам по себе это чувствую. И советую всем молодым парням, да и девушкам, которые могут служить, то же самое, поступать на службу и служить.
Дұрыс өте. Ал жалпы бізде тәрбие талбесіктен деп жатады ғой. Ер балаларды, я, нақты, мықты, сондай бір ұлтжанды, рухты болу үшін кішкентай кезінен қалай тәрбие берген дұрыс, қалай тәрбиелеу керек. Қазір енді ол біздің елдің тізгінін ұстайтын азаматтар ғой. Олардың рухты болуы, өзінің отанына деген сүйіспеншілігі шынайы сөзбен емес, іспен дәлелдейтіндей ер азаматтарды қалай тәрбиелеу керек? Жалпы сіздер үйде ер балаларды қалай тәрбиелейсіздер? Мен енді немере ғой тәрбиелеп отырған. Например, немерем айтам мен. Кім боласың? Солдат боласың ба деп жаңа айтам. Мен солдат деді. О деген ұлттық ұлан солдатымын дейді ғой. Сол сияқты. Өйткені мультфильмдер көрсету керек жақсы. Қанша біздің батырларымыз отбасында өзінің династия несі бар, атадан келе жатқан ырым салты бар дегендей. Сол сияқты. Мына кешегі болған олимпиада, например. Олимпиададан Ербол Сметов келіп тұрсыз ба? Қандай біз мақтанышымыз, қуанышымыз. Халық қандай құрметімен бәрі беріп жатыр, марапат алып жатыр. Уже бала соны көріп талпына, дұрыс па? Мықты спортсмен болған үйтем, өйткені артық қолдың жемісі бар. Қанша қандай қиындықтан өткен айтып жатыр ол. Сол сияқты қазір бізде де аңыз адамдарымыз көп, дұрыс па? Бауыржан атамыз бар, өз әскери салада. Сағдат Нұрмағанбетов бар, марқұм атамыз, генерал армия. Сәт Тоқпақбаев кеше халық қаһарман лағып атқан генерал полковник мысалы. Солар туралы аңыз қылып кішкене мультфильм ба, кинолар ма көп былай шығару керек балдарға дар. Например, балаға ойыншық сатып алайын десең әскери, дым жоқ қазақтың. Өңшең жаңа басқа нелер сияқты, сол сияқты сол бала уже тартымды болады да сонда дүниеге. Сонымен не демек, қазір мына әскери саласында жылына жазғы қысқы дейді ғой жаңа нелер тапсырады. Сол уақыттағы жаңа офицерлер бар, үздік офицерлер, үздік сержанттар, үздік солдаттар бар. Солардың бәрін көрсете білу керек та, паша қылып та, ол қаяқтың баласы, қалай шыққан ол. Қалай әскерге келген уақытта қандай болады ол бала? Қандай болып кетіп бара жатыр деп. Сол сияқты сондай нелердің бәрін көрсете білуіміз керек бізді халыққа, балдарға да. Мен не бойынша сол уақытта біз өнеміз, өсеміз, патриот боламыз. Кішкентай балдардың өзі рахмет садиктерде келіп, келе жатса машинадағы Қазақстан туын көрсе, тұрады да әнұран айттырады. Қандай керемет. Енді соларды енді біз жақсылап ары қарай салт дәстүрімізбен жалғастырып білуіміз керек біз. Жақсы іргетас қалану керек қой осы ретте. Дәл солай, дәл солай. Иә, бүгін келіп осындай сүбелі сұхбат беріп жатқандарыңыз үшін, пайдалы кеңестеріңіз үшін сіздерге көп-көп рахмет айтамыз. Сіздерді біз әлі де күтеміз. Бұл сіздермен қоштаспаймыз, жай ғана сау болыңыздар дейміз. Алда болатын әлі неше түрлі мерекелік іс-шараларымыз бар. Сол кездерде де сіздерді әлі де күтетін боламыз. Ал құрметті көрермен, біз кезекті пайдалы кеңес рубрикасына береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ас адамның арқауы. Денсаулыққа ең пайдалы 12 тағам түрі. Фасоль, сүт, балық, жұмыртқа, алма, жаңғақтар, қаражидек, анар, көкшай, брокколи, пияз, сарымсақ және қызыл ет. Бұл тағамдар несімен пайдалы? Біле жүріңіз. Фасоль сусамырдан қорғап, салмақты реттеп отырады және қан құрамындағы қантты қалпына келтіруге септігін тигізеді. Тоқішек, қатерлі ісігі және жүрек ауруларынан қорғайды. Сүт витамин, минерал және басқа да пайдалы заттарға өте бай. Оның құрамында тірі организмдердің өсуі мен дамуы үшін өте қажетті заттардың 200-ге жуық түрі бар. Сонымен қатар қатерлі ісікке қарсы күресетін сыла қышқылын да қамтиды. Балық қартаюға қарсы ең жақсы азық. Жүрек қан тамырлары иммунитетке жақсы әсер ететін көптеген пайдалы заттардың қайнар көзі. Теңіз балығы құрамындағы маңызды антиоксидант омега-3 онкологиялық аурулардың алдын алуға көмектеседі. Сіңір тізімін реттеп, қан құрамындағы қантты реттеп отырады. Жұмыртқа ең зиянсыз ас. Құрамындағы ақуыз, йод, фосфор, селен және тағы да басқа элементтер созылмалы аурулардың алдын алады. Онда калория аз, бас аяғы 13 дәрумен кездеседі. Жұмыртқа бет күтіміне де пайдалы, миды қорғайды және көздің көруін жақсартады. Алма өкпенің қатерлі ісігі, астма мен қант диабетіне қарсы күресулерге пайдалы. Сұлулық денсаулық символы. Есте сақтау қабілетінің жақсаруына, инфаркт, инсульт қаупінің азаюына, ісік ауруларының алдын алуға үлкен септігін тигізеді. Құрамында сүйекті қуаттандыратын К витамині бар. Жаңғақтар оны жиі жеу ұстамалы жүрек ауруымен жалпы жүрек ауруының қаупін азайтады. Жаңғақ ми қызметін жақсартады, иммунитетті күшейтеді, тіпті тіс ауруын басады. Организмнің әлсіреуі, қан аздық, жүйке жүйесі, жүрек және асқазан ауруларын емдеуде көмектеседі. Қаражидек
қатерлі сіктен қорғайды, есте сақтау қабілетін жақсартады. Анар, гемоглобинді жоғарылатады, қан қысымын төмендетеді, ауыз қуысын тазалайды, қан аздықпен күреседі, қант диабеті ауруына шалдыққан адамдарға өте пайдалы. Сонымен қатар қан қысымын реттейді, тамырларды қорғайды және ісіктердің үлкеюіне тосқауыл болады. Көкшай қуықтың, ішектердің, тыныс жолы, ұйқы безінің, тікішектің және асқазанның қатерлі ісікке шалдығу қауіптерін азайтады, салмақты реттеп отырады. Брокколи денені токсиндерден тазалайды, барлық қатерлі ісіктердің қаупін азайтады. Минерал мен витамин қоры өте жоғары, күйзелістен ең жақсы қорғаныс. Тәбетпен ас қорытуды жақсартады, ол теріге оң әсер беріп, қартаю процесін тежейді. Пияз, сарымсақ, асқазан, простат, өңеш қатерлі ісігінен қорғайды, жүрек ауру қаупін азайтады, жұқпалы аурулардың алдын алады, шаштың тез өсуіне септігін тигізеді. Қызыл ет, омега-3 витаминіне бай, қалыпты мөлшерде қолданғанда қатерлі ісіктен қорғайды. Ақуыз және В12 витаминінің қайнар көзі болып табылады. Анамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, қайырлы таң дейміз. Эфирде Рауан бағдарламасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің тақырыбымыз Қазақ армиясы ел қорғаны. Яғни осы армиямыз жайлы өздеріңіздің ой-пікірлеріңізді білдіремін десеңіздер, біздің байланыс нөмеріміз 453800, қала коды 877262. Бізге хабарласыңыздар, ой-пікірлеріңізді білдіріңіздер. Сіздердің қоңырауларыңыз біздер үшін өте қатты маңызды. Біздің мейманжай студиямызға тағы да қонақтарымыз кеп қалған екен. Өздеріңізбен таныстыра кетейін. Қайрат ұлы Нұрсұлтан Мырза, және де Ділмұрат ұлы Рамил, Асқарбек ұлы Әділет. Ал, қош келдіңіздер. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Рахмет. Ал енді Нұрсұлтан Мырза, өзіңіздің мамандығыңыз жайлы айта кетсеңіз көрермендерге. Менің осы негізі біздің құрылым ұлттық ұлан әскері осы Тараз қаласында орналасқан 55-13 әскери бөлімі, яғни екі бөлімнен тұрамыз. Бірінші жаңа жедел мақсаттағы батальон, екіншісі атқыштар батальоны. Негізі ұлттық ұланның 12 тапсырмасы бар, жүктелген өзіне осы Қазақстан бойынша әртүрлі қызмет міндеттерін орындайды. Соның біз қазіргі уақытта атқыштар батальонынан келіп отырмыз. Яғни осы Тараз қаласында орналасқан түзеу мекемелерді қадағалау, қарау міндетін атқарамыз. Иә, өздеріңізді таныстыра кетсеңіздер. Мен 55-13 әскери бөлімінің атқыштар батальоны сарбаз атқышы қатарда басынан Қамил Демиратович, Алматы облысы Шонжалынан келдім. Иә, өзіңізді таныстырасыз, Әділет Мырза. Мен 55-13 Тараз қаласына 55-13 әскери бөлімінің сарбаз атқышы қатардағы жауынгер Октябрь Әділет Асқарбекұлы. 2004 жылы Ақтөбе қаласында дүниеге келген. Мамандығым теміржол колледжі. Теміржол колледжін тәмамдағам. Қазір бұл сарбаздардың алып келіп отқан себебіміз де бар, мақтана кететін жайымыз да бар. Әрбір осындай сарбаздарымызден, біз келген сарбаздармен әрқашан мақтанып жүреміз. Қызметтен бөлек өздерінің істерінің мамандары десек те болады. Себебі қазір мына Рамил сарбазымыз, бауырымыз өзі осы екі дүркін қол күрестен әлем чемпионы атанған осы бала қазір. Ар жағындағы Әділет бауырымыз өзінің осы кішкене өзінің әндік есебімен, басқа да өнерімен балаларды кішкене әскер болғаннан кейін осы өнері бар өзінің гитаралық әндерімен балаларды әрқашан қуандырып отырады. Алып келген жайымыз бар балалармен осы. Енді қазіргі таңда осы Қазақ армиясы әскери борышын өтеумен ғана емес, яғни спорт жағынан да біздің әскерлеріміз мықты. Яғни осы спорт жағынан біздің әскеріміз қалай дамыған жалпы өзіңіз осы бөлімшеде? Яғни бөлімше біздің әскери бөлім осы оңтүстік өңірлік қолбасшылықтың 2023 жылының қорытындысы бойынша барлық әскери спорттық түрлерінен, яғни арнайы анализдер жасалынып қорытындылай келе әр түрлі спортта болған қоян қолтық ұрысы, гір көтеруден жүгіру, әскери регби, әскери самбо, басқа да самбо күресінен, қазақша күрестерінен әр түрлі жарыстар болады. Осы оңтүстік өңірлік қолбасшылығынан тарапынан осылай біздің әскери бөлім қазір бірінші орын алды осы спортшыларымыздың арқасында, әскери спортшылар.
Егер де сарбаз азаматтық өмірде, мысалы, қандай да бір спорт түрімен араласса, оған әскерге келіп, әскерде соған әрі қарай қолдау білдіреді. Сарбаз егер де ниеті болса, оны әрі қарай алып кететін спортшы, арнайы спорт даярлайтын өзіміздің қызметіміз бар, яғни дене шынықтыру даярлығын дайындайтын. Оған өзінің офицерлері бар, жауап беретін, арнайы оқыған сол үшін солар таңдалып, сол әскер бөлімнен бірінші орын алған әскери қызметшілер өзі Қазақстанның барлық әскери құрылымдарының арасында, яғни құрлық әскері болсын, шекара әскери қызметшілері болсын, солардың араларында өтетін әскери жарыстарға, яғни жаңа аталып өтілгендей, сол жарыстарға барады. Енді қазіргі таңда осы әскер не дегенмен спортпен қамтылған ғой жалпы. Енді осы жарыстар, яғни айына болып тұра ма, немесе екі айдан, үш айдан болып тұра ма, соны айта кетсеңіз. Өзінің мерзіміне байланысты, мысалы, қыста өзінің жеңіл атлетикадан, мысалы, қазір осы қыс суықтан кезде, 90 айында Алматы қаласына қазір сарбазымыз жіберіп жатырмыз. Үш айдың көлемінде қол күрестен жарысқа қарай бағыттап бара жатыр. Қазіргі уақытта осы дайындық үстінде. Енді қазіргі таңда енді Қазақстан чемпионы, иә? Әлем чемпионы. Әлем чемпионы. Яғни жарысқа осы уақытта қанша рет бардыңыз өзіңіз? Нақты айта аламын, көп жарыстарға барған. Екі дүркін әлем чемпионы болдым 2019-2022-де. Қазақстан чемпионы болдым, үш дүркін Қазақстан чемпионы болдым. Ересектер арасында. Алматы қаласында жарыстарда жүріп, қатысып жүрген кезінде әскери формада жүрген адамдардан сұрастырып білдім. Әскерде спорт жалғастыруға болады, жарыстарға шығуға болады. Соны естіген соң мектепті аяқтадым. Әскерге шақырту келді. Шақырту келген соң еш ойламастай бардым. Енді осы тұста сөзіңізді бөле тұрсам, ренжімеңіз, кешіріңіз. Осы тұста енді анамызға хабарлассаң көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе, сіз эфирдесіз? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Я, сөзіңіз жалғастыра берсеңіз, анамыздан үзіліп кеткен сияқты. Әскерге шақырту келді, шақырту келген соң еш ойламастай бардым, военкоматқа барып. Елдерді құжаттарды жинадым. Құжаттарды жинап, екі күн военкоматта казармада жатып, Тараз қаласына 53 әскери бөліміне келдім. Келген соң бізді іріктеді ішінен жедел мақсатты батальонға және атқыштар батальонына. Және атқыштар батальонында алып қалды мені. Осы жерде балам қоса кетсем ғой. Осы жаңа айтып отыр ғой, алып қалды деп атқыштар батальонына. Мысалы, бізге бір рәсімде 500 сарбаз келетін болса, оның біз 200-ін, яғни атқыштар батальонын алып қаламыз. Олар арнайы тағы да қосымша психологиялық, жаңа физикалық түрде тексеріледі бала. Себебі осы біздің атқыштар батальонында қызмет атқаратын сарбаздар, олар көбінесе жауынгерлік қызметке түседі. Қару-жарақпен, 24 сағатына қару-жарақпен түсетін қызметтерге түседі. Сол себептен бұларды таңдап алынады. Қалған, мысалы, екке жедел мақсаттағы атқыштар батальонын бөлеміз ғой. Соны біз атқыштар батальонын аса арнайы көңіл бөлінеді сарбаздарына. Олар моральдық тұрғыда кез келген нәрсеге дайын болу керек. Ал енді өзіңіз, Әлет мырза, енді гитараңызды алып келген екенсіз, бір осы көрермендерге осы күздің шуақ мезгілінде енді әсем әніңізді арнап жіберсеңіз. Өзімнің қарулас достарыммен бірге шырқайтын ең сүйікті әніміздің бірі «Уақыт» деген ән. Жандос Қаржаубай деді. Ол кезде бәрі тәтті еді, ауылдай көшенің заңы қатты еді, әнігей бауырғай жиналушы еді топ болып далағай, далағай ал қазір кеттік жоқ болып далағай
тамаша керемет бір әсем ән болды осы көрермендерге. Я, Нұрсұлтан Мырза, өзіңіздің бір ақ тілегіңізді арнай кетсеңіз, яғни осы көрермендерге, яғни Тараз қаласына, Жамбыл жұртшылығына. Осы Рауан бағдарламасына өте үлкен рахмет. Әрқашан осындай әскери тақырыпта, ел қорғаны әскер деген сияқты тақырыптарда әрқашан осындай іс-шаралар ұйымдастырып тұрады, бізді шақырып тұрады. Қазіргі негіз жастарды осындай патриоттық сезімге баулайтын бағдарламалар көп болса екен деймін. Сіздерге де көп рахмет, барлық ұжымдарыңызға көп көп рахмет. Тек алдағы уақытта жұмыстарыңыз сәтті болсын. Иә, Әдет Мырза, ана кетсеңіз өзіңіз. Осы Рауан бағдарламасына өсіп өне берсін, өркей берсін. Осылай Қазақстанның ең танымал телеарнаның бірі бола берсін. Аумин. Ал, өзіңіз айтып кетсеңіз, Рамин Мырза. Рауан бағдарламасына тілерім биік белестерден көріне берсін, қазақтың сүйікті бағдарламасы бола берсін. Шақырғандарыңызға рахмет көп-көп. Құрметті көрермен, эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің алып отырған тақырымыз Қазақ армиясы ел қорғаны. Аталған тақырып бойынша ой пікір білдірем десеңіздер, мархабат. Оған әлі де кеш емес. Байланыс нөміріміз 453800, ал қала коды 87262. Я, құрметті көрермендер, қазіргі таңда осы жылдан жылға әлем дамып келе жатыр. Яғни, сонымен қатар қазіргі таңда осы еліміздің экономикасы дамығанмен қатар, әлемнің экономикасы дамығанмен қатар жыл сайын, яғни, смартфондар шығарылады. Яғни, құрметті көрермендер, өздеріңіз білетіндей, iPhone 14, 15 шығарылып жатыр. Енді қазіргі таңда iPhone 16 шығарылып жатыр. Сол туралы көрермендерге айта кетсең. Я, құрметті көрермен, қазір бізде Жаһан жаңалықтары деген рубрика болады. Ол рубриканы өзім әзірлегенмін. Жаһан жаңалықтары дегеніміз қазір біздің елімізде, дүние жүзінде қандай жаңалықтар болып жатыр, соған біз қысқаша тоқталып өтетін боламыз. Қазіргі таңда жыл сайын өздеріңіз білесіздер, жылдың қыркүйек айында iPhone-ның жаңа шығарылымы шығады. Осы жылы 2024 жылы қыркүйекте, 9-шы қыркүйекте iPhone 16-ның жалпы тұсаукесер презентациясы өтті, былайша айтқан кезде. Ал сатылымдарда 20-шы қыркүйектерден бастап, сатылымға шығады деп жоспарлануда. Жалпы енді мен әріптесіме осы ретте сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы сен өзің iPhone қолданасың ба? iPhone ұстайсың ба? Samsung ұстайсың ба? Не ұстайсың? Я, енді қазіргі таңда мен өткен 2023 жылға дейін Samsung телефонын ұстап келдім. Одан кейін барып осы жаңарайын деп, яғни телефонымды жаңартайын деп iPhone 13 ұстаймын қазіргі таңда. Я, құрметті көрермен, сіздерде біле жүріңіздер, қазір дәл қазір сіздің телефоныңыз кішкене ескіріп, жаңа телефон алуға шешім қабылдап жатсаңыз, онда кішкене кідіре тұрыңыздар, өйткені 42-тің 20-сынан бастап iPhone-ның жаңа нұсқасы, яғни iPhone 16 шығады. Оны біле жүргейсіздер, одан ерте телефон алып қоймаңыздар, өйткені iPhone 16-ның өзіндік бір жаңалықтары бар, сіздерді қуантатын. Я, біз білеміз, я, iPhone-ның камерасы сондай бір жетік камера, сондай сапалы, камерасының сапасы үшін ғана осы iPhone-ды ұстайтындар да біздің арамызда аз емес. Я, енді қазір таңда құрметті көрермендер, осы iPhone туралы керемет бір сюжетке кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Дәл қазір қолыңыздағы смартфонды жаңартқыңыз келіп, ой үстінде жүрсеңіз, сонда су жаңа iPhone-ның 16-шы сериясы жайлы біле жүргейсіз. Өзінің сапасымен көпшіліктің жүрегін жаулап, бүгінде үлкен сұранысқа ие Apple компаниясы кезекті презентациясын өткізбек. Іс-шарада iPhone, Apple сағаттары және AirPods құрылғыларының жаңа желісі ұсынылады. Биылғы жылы Apple күзгі премьерасын сейсенбіде өткізу дәстүрінен бас тартып, іс-шараны дүйсенбіге 9-шы қыркүйекке ауыстырды. Жаңа базалық iPhone телефондарында қос тік камера болады. Смартфондар iPhone X және XS-ке ұқсайды. Бірақ iPhone-ның бұл желісінде оның линзалары әлде қайда үлкенірек. Бұл дизайн Apple Vision Pro шлемі үшін кеңістіктік бейне түсіру үшін таңдалғанға ұқсайды. Сондай-ақ iPhone телефондарының экран өлшемі өзгертіледі деп күтілуде. Дәлірек айтқанда iPhone 16 Pro 6.13 дюймдік дисплейге, ал Pro Max 6.19 дюймдік дисплейге ие болады. iPhone-ның жаңа желісінің тағы бір жаңалығы A18 Pro процессоры. Ол өзінен бұрынғысынан кем дегенде 20%-ға басып озады деп күтілуде. Бұл жолы Apple таңғаларлық сыйымдылығы бар смартфонды ұсына отырып, iPhone 16 Pro Max барлық iPhone үлгілерінің ішінде ең ұзақ өмір сүретін құрылғы болатыны айтылды. Егер сіз үшін смартфонның қайта зарядталмай ұзақ жұмыс істейтіні маңызды болса, iPhone 16 Pro Max-қа назар аударғаныңыз жөн. Дегенмен бұл үшін осы құрылғының қыркүйектегі тұсаукесерін күтуге тура келеді.
Я құрметті көрермен, біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Дәл қазір сіздер жаһан жаңалықтары деген рубрикада iPhone 16 жайлы қысқаша ақпараттарды білдіңіздер. Жалпы енді осы рубрика бізде ары қарай дами береді деген ойдамыз. Осы қыркүйектің жаңалығы осы iPhone 16 болып жатыр. Жалпы сен ойыңда бар ма осы iPhone 16-ны алу? Я енді қазіргі таңда мен телефоным ескірген жоқ әлі де, енді бір жыл болады, ескірсе міндетті түрде iPhone 16-ны аламын. Яғни ол маған өте қызықты, ішіндегі не бары, не жоғы, енді жыл сайын iPhone жаңарып отырады, ішіне жаңадан тағы басқа да техникалар кіріп отырады жалпы, өзіме қызықтырады жалпы iPhone 16. Жалпы технология деген заман ағымымен ілесіп дамып жатыр ғой, жыл сайын жаңа смартфондар, жыл сайын жаңа технологиялар шығып жатыр. Дегенмен де оның әр қайсына біз ілесе алмаймыз. Алдыңғы жылы жаңа телефон алып, бір жыл өткеннен кейін қайтадан оны жаңарта бермейміз. Сондықтан құрметті көрермен, бұл жерде салқын, яғни суық сананы да қолданғандарыңыз жөн. Яғни жаңа телефон шықты екен деп, жаңа телефонға міндетті түрде мен барып алуым керек деудің қажеті жоқ. Егер телефондарыңыз жақсы жұмыс істеп тұрса, онда келесі шығарылымда күтсеңіздер болады. Яғни менің бұл жердегі айтпағым, технология өте жылдам дамып жатыр, бірақ біз кейде оның артынан ілесе алмауымыз да мүмкін. Бұл қалыпты жағдай. Енді қазіргі таңда адамдар көбінесе қазіргі интернеттің яғни дамыған заманда көп адам енді бір телефонды бір адам 5 жыл ұстайды, екінші адам 3 жыл ұстайды деген сияқты жұмысқа пайдаланатын азаматтарымыз да бар осы елімізде. Яғни жұмысқа пайдалану мақсатында iPhone 16-тан алсаңыздар болады, телефондарыңыз ескірген болса жалпы. Осы ретте тақырыбымызға қайта оралайық. Бүгінгі біздің тақырыбымыз алып отырған қазақ армиясы ел қорғаны. Құрметті көрермен, өздеріңізде көрдіңіздер, бүгін соның куәгері болдыңыздар. Бүгін сұхбатқа бірнеше подполковник, полковник, ардагер кісілер келді, өзінің тәжірибесімен бөлісті, сүбелі сұхбаттар болды, сұрақтарға жауап берді. Сондай керемет әңгімеден өзімізде керемет әсер алып отырмыз. Құрметті көрермен, қазақ армиясы жалпы ол біздің мемлекетіміз үшін, мемлекетіміздің сондай бір ажырамас маңызды бөлігі. Сондықтан да бұл тақырыпта білімімізді шыңдау әрбіріміз үшін маңызды екенін естеріңізде қалдырған жөн. Құрметті көрермендер, қазақ армиясы ел қорғаны, яғни елімізді, жерімізді қорғайтын әскерлеріміз көп бола берсін. Әлемдік деңгейде осы әлеммен бірге теңдей болып жүре берейік. Құрметті көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше дейміз.